Сәлем, достар. Біз бүгін кардиган тоқимыз. Ой, кардиган көр, билет тоқимыз. Абден кардиган тоқ берім қалғандай. Билет мастер-класс. Өте оңай тәсіл. Керек затымыз. Спицы сороковка, пряжамыз, суперлана макси. Обязательно образец тоқимыз. Схема бірінші часть, екінші часть, үшінші часть. Даже резинка болады. Потом с прибавками, убавка была. Потом қалаңызша төртінші неге мындай антенна тоқимыз. Итак, мен образец тоқ қойдым. Образец тоқ қойдым. Енді осы образецімізді біз өлшейміз. Қалай өлшейміз? Бай созып тұрып. Өлшеп аламыз. Мен кішкене тоқыдым. 10 сантиметр дайындап аламыз да, санаймыз. 10 сантиметрде қанша петля? Міне 10 сантиметріміз. Көріңіз да, кішкене тартып тұрмыздар. Үлкенірек тоқсаңыз болады, мен сізге мысал ретінде көрсетемін. Міне 10 петлямыз мына жерге дейін болады. Міне көріңіз да, мына жерден мынадан бастап қазір мен іліп алайын. Кішкентай тоқ қойыппын. Көрейік. Камераны ұстауда ыңғайсыз тұр. Бірінші петля мына жерде, міне мынау астынан белгілеп алдым. Кішкене сәл тартып тұрып 10 петля тоқтым. Міне 10-ші мына жерге дейін. Міне көрдіңіз бе? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Тұп тұра. 10 петлямыз 10 сантиметр. Енді бізге жазып алайық. Он сантиметрде бізде 10 петля. Бізге сантиметріміз біздің получается 58. Біз қанша петля алуды білмейміз. Сол себепті 10-ді көбейтеміз 58-ге, бөлеміз 10-ға. Мына болады 580, бөлеміз 10-ға. Получится 58 сантиметр. Итак, ясно. Енді 58 сантиметрді минус 15%. Калькулятор арқылы жинайсыз. То есть бізге это 15% дегеніміз ол облегание. 10% жай облегание. Орташа 15 орташа 20 қатты облегание. Шапкаға 15% аламыз. Қаз санап көрек қанша болатын. Бізде 49-да 3 болды, бірақ округляем 50 петля. Плюс 1 сонда 51 петляны біз круговой спицаға алып аламыз. 50 петляны алып алдық. Енді біз 51 петля алдық. Біреусі соединительный. Міне былай алдық. Содан кейін тез айландырамыз. Теріс айландырамыз да. Мына немізді соединительный петля жасаймыз. Мынаны алып, мынадан өткіземіз. Сонан жібереміз. Мынаны жіпті тартқанымыз. Сол кезде мына жеріміз біздің түзу болады. Главное, айланып кетпесін. Косичка, продолжение косички болады. Сол кезде мынаны тез қайттан аударамыз. И арғарай тоқып бастаймыз. Бірде бір резинкасын тоқимыз. Бір оң бүгінде бір теріс тоқимыз. Примерно 4-5 сантиметр. Егер сіз новичок болсаңыз, онда әр рядтың басына маркер ілесіз. Мына бастадыңыз ба, мына жерден. Мен сізге көрсетем.
Мен просто уже қанша жыл болғаннан кейін мен маркермен қолданбаймын. Сізге маркер қолданыңыз деп сұраймын. Мындай жүрек үш па, осында қыстырып қоясыз да, мынау сіздің начало рядыңыз болады. Начало ряда міне мынау сізде. То есть міне мына жүрек үш. Өткізесіз де, міне мынау сіздің начало рядыңыз. Мен мынанша тоқыдым. 1, 2, 3, 4, 5, 5 рет тоқыдым. Енді біз прибавка жасаймыз. Маркерді бұлай өз бос ұстайсыздар. Прибавка. Бір петля жібереміз. Мынан аламыз да. Мына протяжканы аламыз да. Мынан крестообразный тоқимыз. Мынан да лицевой. Келесі протяжканы ілеміз. Скрещиваем. Опять повторяю, бір петлядан кейін обязательно не жасаймыз, прибавка жасаймыз. Протяжканы аламыз, ілеміз, мына жерден ілмейміз, скрещиваем, алдыңғы жақтан. Былай ілеміз. Бір петля, бір прибавка. Протяжкадан бір петля, бір прибавка. Сонда біздің петлямыз 2 есе өседі. Мысалы, мында 50 петля болса, біз 100 петля жасаймыз. Осылай до конца ряда. Мында біз жетіп қалдық соңғы рядқа. Соңғы петляға емейтсі, осы рядтың соңына жеттік. Лицевая. Протяжка, прибавка. Біздің маркеріміз. Одыр саламыз. Енді, ішқандай прибавкасыз. Лицевой петлялармен 10 сантиметр тоқимыз. 10 сантиметр деңгейін. Даже 12 сантиметр тоқимыз. Содан кейін. Біз убавка жасаймыз. Біз 12 сантиметр емес, 12 рет тоқып алдық. Енді біз убавка жасаймыз. Убавкамыз біздің әр 10 петля ғой мында. Біз 10 клинға бөліп аламыз. 10 клин дегеніміз 10 бөлікке. 10-10-нан 10 клин шығады сол кезде. Біздің рядымыздың басын белгілеп алдық. Енді 10 петля тоқимыз, мысалы, 1-еу, 2-еу, 5-еу. 10 петля, да? Енді 10 петлядың 9 бен 10 бірге тоқимыз. Убавка біз әр рядтан кейін, через ряд жасап тұрамыз. Мысалы, мені қараңыз. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8, 9, 10-ды бірге тоқимыз. Былай тоқмаймыз, былай, направлениемен тоқымыз. Мен, нан бетмен кету керек, сонда былай болады. С уклоном вправо дейді ол. Сонда біздің былай кеді. Енді тағы да 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Екен бірге тоқимыз. С уклоном вправо. То есть, 10 қолымызға қарай тоқимыз. Өстіп, убавка жасаймыз. Нау рядты бітіреміз. Келес рядты убавка жасамаймыз. Үшінші рядты убавка жасаймыз. Солай убавка жасай береміз. Пока мына бізімізде 10 спицы қалмағанша. 10 спицы, 10 петля қалғаннан кейін. Арғарай уже қалай антеннасын тоқимыз, не болмаса, қалай қысқарту керекен, мен сізге көрсетем. Біздің спицымызды 10 петля қалды. Мен Magic Loop статысы мен бұны 2-ке бөліп алдым. Қараңыз бізге қандай керемет. Дөңгелек береткіміз шықты. Көрмеңізді. На жерде қандай убавкалар әдемі көрінеді. Енді осы 10 петлямызды біз 2-ден тоқып
қысқартамыз. Бізге 5 петля шығару керек. Так. Тоже с уклоном направо. Соңғы екі петлямыз. Так, енді бізде мына жерде 5 петля қалды. Негізі осыны өстіп жіпті кесіп, арғарай жаба салсаңыз болады. Не болмаса, кішкентай антенна тоқсақ болады. Оны қалай тоқаймыз? Бізде енді 5 петлямызды қысқарту керек. 5 петлямызды біз 3 петля қыламыз. Ол былай. Мынаны бір не қыламыз. Содан кейін мынаны айландырып аламыз да. Мынада 3 қой. 3-еу, 4-еу. Мынаны ортасының 2-еуін бірге тоқаймыз. Қаттар тоқаймыз, чтоб дырычка болмасын деп. Сынан тоқаймыз. Енді, на 3 петлямызды біз былай айландырамыз. Бір спицаға қойып аламыз. Міне, көрдіңіз бе? Бізде мына жерде 3 петля. Енді біз жгутик тоқаймыз. Примерно бір 2 сантиметр жетеді. Қалай тоқаймыз? Бізде 3 не ғой? Біріншісін аламыз. Қаттырақ тоқаймыз, тартып тоқаймыз. Туға. Екінші, үшінші. Спицамызды былай тұрамыз. Екіншісін шығарып аламыз да. Көріңіз былай. Мынам былай тұр. Мынам мынау конец ряда, мынау начало ряда. Мына спицамызды шығарып, конец рядаға қоямыз. Енді мына жақтан бастамаймыз. Арт жағынан бастаймыз, с конца бастаймыз. Біреу, екеу, үшеу. Әпет, мынаны тартамыз. Мына бізімізді былай жылжытамыз. Мынаны тартамыз. Арт жағы, мына бас жағы болған. Арт жағынан бастаймыз тағы да. Біреу, екеу, үшеу. Әпет. Енді мына жерде біз спицамызды қысқартамыз. Былай ұстап аламыз да, мына екеуін бірге тоқаймыз. Бірге тоқаймыз. Мынаны алдырамыз. Қайтадан шығарамыз да, екеуін бірге тоқаймыз. Бетті туға тоқығаннан қаттық тоқыңыз сол кезде бос болмайды. Соңы петля болмайды. Балалар шулап арт жақты. Міне, мына петлямызды болды. Мына жерде, міне, көріңіз бе, жіпті кестік. Енді мына жібімізді мына жерден кіргізіп, міне, көріңіз бе, былай. Кіргізіп, екі ненің ортасынан көрсетпей, нәжірге шығарып, келіп, алып, изнаночныйға шығарып аламыз. Енді мынаны реттейміз. Әдемі антеннамыз болды.
Енді мына жігімізді мына жерге фиксируем. Кончигімізді мына астынан изнаночтан фиксировать етіп. Екі рет түйіп. Сөтілмейтіндей қылып. Мен кесіп тастаймыз. Содан кейін мына хвостегімізді алып, екіненің ортасына кіргізіп, косичканың ортасына. Екі косичканың ортасына мәдәрмей бар. Жерден бұлай алып. Енді мен екке бөліп. Байлаймыз. Байлап, күзел жасап. Потом кесеміз. Сонымен бізде мынандай беретка дайын болды. Мынандай беретка дайын болды. Енді тек қана атпар етіп кеміз. Сау болыңыздар. Пока.